Баршаңызға сәлем, қалдарыңыз қалай? Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін осындай өте дәмді пирогтардың бірі перішкенің көз жасы пирогын дайындайтын боламын. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып, менің салған видео рецепттеріме лайк басып пікір қалдыра отырыңыздар. Видеоны жіберіп алмай соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен үй температурасында тұрған сары майға қантты қосып араластырып аламыз. Одан кейін алдын ала електен өткен ұнды салып, бір жұмыртқаның сарысын және бір шай қасық қопсытқышты қосып, біркелкі етіп қолымызбен біріктіріп шығамыз. Осылай әбден біріктіріп болған соң целлофан пакетке салып 15-20 минутқа демалдырып қоямыз. Енді пирогымыздың салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін сүзбе, қант, қаймақ, ұнтақ жармасы және 3 жұмыртқаның сарысы қажет болады. Сүзбеге осылардың барлығын бір-бірлеп қоса отырып араластырамыз. Менің каналымда бұдан да басқа пирогтардың түрлері өте көп. Плейлистке өтіп, пирогтар деген папкада әртүрлі пирогтардың рецептісі сақталған. Осылай қасықпен араластырып болған соң, блендермен біркелкі масса болғанша езіп аламыз. Сонда пирогымызға салғанда түйіршіктелмей әдемі болып піседі. Пирогқа қажетті заттардың толық құрамын осы видеоның астында описание бөлімінде жазып қойдым. Әрі қарай формамызға май жағып, қамырымызды салып, қолымызбен жайып шығамыз. Жан жағына да қабырғасын көтеріп шығамыз. Жайып болған соң, көтеріліп кетпес үшін шанышқымен басып шығамыз. Одан кейін сүзбелі массаны саламыз. Бетін біркелкі етіп тегістеп, қызып тұрған духовкада 180 градуста 30 минутта пісіріп алатын боламыз. Енді суфле дайындайтын боламыз. Алдын ала 3 жұмыртқаның ағын холодильникке қоямыз. Жұмыртқа салқын күйде болуы қажет. Оған қант қосып, миксермен араластырып аламыз. Ең бірінші баяу, одан кейін миксердің жылдамдығын күшейтіп араластыратын боламыз. Әбден қоюланғанша араластырамыз. Енді піскен пирогтың бетіне салып, біркелкі ғып жайып шығамыз. Бетіне қалауынша узорлар салып әдемілейміз. Духовкада қайтадан беті сәл ғана сарайғанша салып аламыз. Енді пирогымыз періштенің көз жасы деп аталатындықтан, оған көз жасы ұқсатып тамшылар жасайтын боламыз. Ол үшін бетіне осындай бір ыдыспен жауып қоямыз. 6-7 сағат өткеннен кейін тамшылар пайда болатын болады. Міне осындай тамшылар пайда болды. Осымен пирогымыз дайын, өте дәмді болып шықты. Ұнаса лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.